Мемлекеттің егемендігін айғақтайтын нышандарда Қазақстан Республикасы мемлекеттік рәміздерін қастерлеу, құрметтеу республикадағы әрбір азаматтың парызы болып саналады. 13-ші қазан күні қаладағы педагогикалық колледжде ел тәуелсіздігінің 25 жылдығына орай мемлекеттік рәміздер тақырыбына арналған ауқымды шара болып өтті. Бүгін студенттер еліміздің тәуелсіздігіне 25 жылдығына орай ұйымдастырылып отырған марафонға қатысып, бұл марафон тақырыбы еліміздің мемлекеттік рәміздерді құрметтеуге арнай бағытталып отыр. Бүгінгі шараның мән мақсаты бұл үлкен еліміздегі жастардың арасында болашаққа отан сүйіспеншілікке, мемлекеттің рәміздерін құрметтеуге, ата заңдарымызды құрметтеуге бағытталып отыр. Марафонға барлық колледж студенттері, жастары, ұстаздары қатысып, мына тәуелсіздікке қосқан кішігірім үлесіміз болып табылады. Оқу орнының белсенді студент жастары флешмоб арқылы мерекелік би қимылдарын көрсетті. Сондай-ақ, салауатты өмір салтын насихаттау, жастардың спортқа деген ынтасын арттыру мақсатында жүгіруден жарыс ұйымдастырылды. Ұлық мерекеге арналған шара концерттік бағдарламаға ұласты. Олжас Сілеусұлы, Әубәкір Анарбайұлы, Тұран, Түркістан.